Осы оқиға Павлодардағы Қазақстан электролиз зауытында 32 жастағы жұмысшы мерт болды. Ол электрик қызметін атқарған. Жазатайым жағдай кеше таңертеңгілік уақытта болды. Дәл осы кезде ақыл айтып отырған балықтатын электролиз цехындағы кранды басқа жерге жылжыту жұмыстары жүріп жатқан. Мархум жедел жәрдем қызметі жеткенге дейін жан тапсырды. Қазір еңбек департаменті оқиғаның анық-қанығын тексеріп жатыр. Предварительно причина наезд на него инструментальной тележки. Алдын-ала деректерге қарағанда құрал сайман салынған арба жылжып кетіп электрик соққан. Бірақ марқұмның нақты неден жан тапсырғанын тексерулерден кейін білетін боламыз. Ол үшін 10 күндей уақыт керек.